Барлықтарыңа сәлем! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге Нейзи және де бұл менің жаңа арнам. Менің подписчиктерім білетін болса, бұл арнаны тану керек кейбір подписчиктер, әрине. Иә, бүгінгі видео өте ойын, бір ойын ойнамаймыз, короче. Иә, мен жаңа каналдың таныстырылуы және де жаңа ескі каналдарға не болды, алдағы жаңалықтармен қазір бөлісетін боламыз. Короче, арнаға тіркеліңдер, лайктарын басыңдар және де комментарий жазып кетіңдер. Иә, осыдан бір жыл, 2 жыл бұл, 2 жыл, бір жыл, 2 жыл болған шығар енді, каналымнан шығып кеткен болатынмын. Не екенін білмеймін. Не екенін білгенде, ой, қазір сөзімнен қазір қателесіп жатырмын, достар. Иә, каналымды паролімнің ұмытып қалдым, каналымның паролін ұмытып қалдым, яғни кіретін сол каналға. И, достар, содан мен пароль ұмытып, қазір оны ретке келтірудің амалын таба алмай жүрмін. Қазіргі настройкасын бәрін қарадым, реті келмеуде. Оған не себеп екенін білмей тұрмын, не үшін ондай болып тұрғаны. Ютубтың аккаунт настройкаларын білетін болса, комментарий жазып кетіңіздер. Иә, келесі, иә, бұрынғы Нейзи, бұрынғы ойындарға түсіретін Нейзи, Майнкрафт түсіретін Нейзи, барлығын түсіретін Нейзи, қазір ол қайта оралды. Мені танитындар болса, арнаға тіркеліңіздер, өтініш, себебі маған өте қолдау қажет. Бұрынғы подписчиктер мені танитын болса, арнаға тіркеліңіздер. Жаңа арнаға, достар, жаңа видеолар шығатын болады. Оны қалай айтсақ болады? Дискорд арна ашамыз, бұйырса. Дискорд арна, сіздер кіре аласыздар. Біз, бұйырса, Майнкрафттың серверін аштық. Оны біздер іштей, яғни Ютубқа түсірмей ойнап жүрміз, шыны керек. Анда санда кіріп, тексеріп, салатын заттарды салып тастаймыз. Бұйырса, сол серверге қала салу ол жоспарда бар нәрсе, сондықтан сіздердің көмектеріңіз керек қала салуға. Кім Майнкрафтты ойнайды, кім Майнкрафт әлі күнге дейін ойнайды? Иә, біз телефонда видео түсіреміз, оны шыны керек жасырмаймыз. Телефонда видео түсірген соң, телефонда ойнайтын, яғни Майнкрафт ойнайтын балдар болса, осы комментарийге жазыңыздар және де арнаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Короче, иә, Майнкрафт ойнайтын балдар болса, біздің арнамызға жаза беріңіздер видеоның астына. Қыздар да болса, біз қарсы емеспіз, қабылдай береміз. Дискорд сервер ашамыз, аштық, иә, бірақ оның настройкаларын жөндеп, тағы да қайтадан өңдеу жұмыстарын жүргіземіз, сіздерге ыңғайлы болу үшін және де Стандоффқа кіру үшін, достар. Ой, Стандофф несі? Так, короче, Стандоффтан кіретін балдар, қыздар болса, жазыңыздар комментарий. Біз де оны ойнайтын боламыз. Біз анда санда кіреміз өзіміз балдармен, бірақ та сіздермен де біз, сіздер де бізбен бірге ойнауға мүмкіндік болады және де ол да Дискорд серверде отырып сөйлесе аламыз, яғни видеода да, тіпті видео емес болса да, біз түсіре береміз, достар. Сондықтан арнаға тіркеліп, лайктарыңды басыңдар. Кім тіркелмеді, короче, тіркеліңдер және де сол комментарий жазыңдар, достар. Біз, бұйырса, қабылдаймыз, рет ретімен бәрін қабылдаймыз. Иә, Майнкрафт ойнайтындар және де Стандофф ойнайтындар балдар болса, комментарийге жазыңыздар, өтініш, себебі біздер сол балдармен қабылдаймыз, бұйырса, ойнаймыз, видео түсіреміз бәлкім. Алдағы план өте көп. Және де қыздар, балдар, қыздар, яғни балдар, балдар да, қыздар да болса да, жаза беріңіздер, біз қабылдай береміз. Яғни бізде әлі ереже жоқ, сондықтан әзірше жазып үлгеріңіздер. Біз қабылдауға әлі мүмкіндік бар, иә, қабылдануға да мүмкіндік бар. Сондықтан арнаға тіркеліңдер. Біз сондықтан, достар, короче, не айтарымды білмей отырмын, шыны керек. Ютубқа көп болды видео түсірмегелі, енді түсіріп отырмын, сондықтан мен қобалжып тұрмын кішкене де болса. Иә, алдағы видео қызықты болады, сондықтан осы жақында тағы да видео шығады осы видеодан кейін. Сондықтан лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Нейти деген каналды білетін болсаңдар, ол каналдара танитындар бар шығар енді, көргендер бар шығар. Сол фанаттар, яғни, ой, фанаттар несі, фанаттар, подписчиктер там, солар, жазыңдаршы маған комментарийге. Және де подписчик санын көбейту керек, сондықтан бұрынғы каналдың деңгейіне жетіп, одан әрі қарай асу керек болып тұр, достар. Сондықтан біздің жоспарымыз сондай, бұйырса, алда жоспар көп. Сондықтан, короче, көп созбаймын, арнаға тіркеліңдер. Арнаға тіркеліп, лайктарыңды басыңдар. Тіркеліп, кім мені таниды, Нейзи деген ютубер болса, ой, не қыл деп отырмын, Нейзи деген каналды кім таниды, кім тіркелген, сол адам, яғни подписчик, сол бізде қайтып тіркелсе, әрине, біз қуанамыз. Яғни сондықтан, достар, мен қазір көп сөйлеп, қазір көп мыжып кетсем, түсінбей қаласыздар. Сондықтан арнаға тіркеліңдер, болды, лайк басыңдар. Бұйырса, жақсы жаңалық күтіңіздер. Барлықтарыңызға давайте, давайте, достар, давайте, барлықтарыңа давайте.